28 лет Рикардо Ларриа. Да, приличный послужной список. И последний бой он провел в октябре этого года и проиграл Тони Луису. Ну, сейчас традиционный ролик с представлением боксера в компании Tiger All, Eye of the Tiger of the Management. И вот сейчас Батыр Джукимбаев, наш казахстанский боксер, который будет представлять нашу страну в этом вечере. Давайте дождемся. Ну и вот Батыр Джукимбаев сейчас должен появиться на ринге. Это, напомню, что главный бой вечера. Родом из города Шу наш боксер Батыр Джукимбаев. 28 лет нашему боксеру. Непобежденный наш казахстанский боксер. 17 боев, 17 побед. Впечатляющая статистика у нашего боксера. Все бои он выиграл. И последний поединок он выиграл у Мигеля Васкеса. Тогда в сентябре прошлого года Мигель Васкес единогласным решением, Батыр Джукимбаев одолел Васкеса единогласным решением судей. До этого отправлял нокаут Луиса Хесуса Видалиса. Вообще Батыр Джукимбаев, боксер, обладающий мощным ударом. Он просто сокрушает ударов на ринге в Канаде. Любят в Канаде Батыра Джукимбаева. И данный поединок он титульный за пояса, которыми обладает наш боксер Батыр Джукимбаев. L'arbitre de referee, monsieur Steve Saint-Germain. Да, и alors, давайте, давайте, конечно же, дождемся начала этого поединка. Все готово для данного боя. Я думаю, что сейчас ринг-анонсер объявит по крайней мере, все готово для данного поединка. Я думаю, что вот, мы должны увидеть зрелищный поединок. Как считаешь, Айби? Я в Минде жарким кездесу күтемін. Лараның, міне, мексикалық боксшылардың біз қаншалықты теге өнді болатынын соққысы жойқын және өздерде осы бір соққыны, жойқын соққыны қабылдай білетінін жақсы білеміз. Бұл елдің боксшылары кәсіпқой боксшылары. Өте көп, міне, Америка құрама штаттары болсын, Канада болсын, жалпы мексикалық боксшылардың көптеп жүретін жері. Ал Батыр Джукимбаев, міне, Канадада бүгінде қазақ боксын мектебінің қаншалықты жоғары деңгейде екенін дәлелдеп жүрген біздің батырларымыздың бірі бірегейі Батыр Джукимбаев. Сіздердің назарларыңызда бұған дейін 17 кездесу өткізіп, оның барлығында жеңіске жетіп, оның 13-де қарсыласын нокаутқа жіберген Батыр Джукимбаев. Сіздердің назарларыңызда шаршы алаңның жүргізушісі қазір жергілікті жұртқа бүгінгі басты кездесудегі басты жұлдызды, басты фаворитті таныстыруда. Батыр Джукимбаевті біз көріп отырмыз. Бұған дейінгі WBA Continental Americas және IBF Intercontinental чемпиондық белдіктерінің иегері жартылай орта салмақтағы біздің Батыр Джукимбаев. Сіздердің назарларыңызда бүгінгі кездесуді, бірақ бастапқыда чемпиондық осы бір белдіктері сарапқа салынады деген, алайда сарапқа салынбайтын болды. Оған себеп те бар. Қарсыласы да өзгеріп үлгерді. Бұған дейін біз Рикардо Веронмен жекпе-жек өткізеді деп күткенбіз Батыр Джукимбаевты. Алайда Максимилиано Рикардо Веронның канадалық визаны алуы қиындап, мүмкін бе, осы визаны ала алмаған соң бұл кездесуге келе алмады Верон. IBF Latino чемпиондық белдігін иегереді. Ал міне сол Веронды алмастырған бір Рикардоны алмастырған екінші Рикардо Лара, сіздердің назарларыңызда. Бүгінгі кездесуде 10 раундқа жоспарланған жекпе-жек барысында біздің Батыр Джукимбаевқа тойтарыс беруге тырысып көреді. Ал Батырдың соққысы жойқын екенін жақсы білеміз. Жамбыл жерінің тумасы, Шудың ұланы, қазақ боксының қыраны. Қазір Батыр Джукимбаев әзірге бұл кездесудің бас фаворит екенін
Октор Пагуда, алғашқы секундтардан өзіне өте сенімді қимылдауда. Алла, Лараның да арағашық қысқартып, Батырдың соққысына соққымен жауап қатуға тырысып жүрген сәтін көріп отырмыз. Кеше осы елордамызда біздің бокстан ұлттық құрамамыздың олимпиаданың лицензиялық турниріне дайындалып жүрген жақсы білеміз. Оқу жаттығу жиынында да Нұр Сұлтан қаласында түйіндеуде. Британ және германиялық боксшылармен бірге жаттығып жүр. Сол сәтте біз сол жақтан біздің бапкерлердің пікірін білгенбіз. Ұлттық құраманың бапкерлерін мен өзімді сол жаттығу барысына барып Нұрлан Ағырбек Мырзадан Батырдың бүгінгі жекпе-жек жайлы пікірін сұрағанмын. Ағырбек дәл осы Батырдың жерлесегенін жақсы білеміз. Сол Батыр жайлы өзінің жоғары бағасын берген Ағырбек бапкер бұл кездесудің фавориті Батыр Жүкенбаев екенін айтып өтті. Және Батырға әуесқой бокста жекпе-жек өткізуде бір жолы бола қойған жоқ. Ұлттық құрамаға да алыну тұрғысынан осы бір жағдайлар кері әсер етті. Бірақ кәсіпқой бокс нағыз осы Батырдың өз орны деді. Соққысы жойқын Батырдың бұл жерде кездесу 3 раундпен аяқталып қалмайды. 12 раундқа дейін жалғастыруға мүмкіндік бар. Міне бір осы бір алыс дистанцияда, ұзақ дистанцияда Батырдың айы оңынан туып айдарынан жел есетін кездесулер дәл осы кәсіпқой бокста орын алады. Сондықтан мен Батырдың болашағына зор үміт күтемін деп өзінің болжамын айтты дәл осы кездесу алдындағы. Міне Нұрлан Ағырбек бапкердің сөзін сіздерге жеткізген сәтім. Ал енді қайтадан кездесуге оралатын болсақ, алғашқы раундта да Батырдың қазір кездесуді нүктесін қоюға ниетті екенін байқап қалдық. Соғылмын қазір қарсыласы сылқып кізетін сәті болған, бірақ бұл сәтте Лараға тиген соққыдан Рикардо сауатты қорғана білді. Бірлі екілі соққылар өткенін Батырдың, бірақ Лараны құлатуға бұл жеткіліксіз. Дегенмен бірінші раунд біздің боксшының еншісіне жазылғанда ешбір күмәніміз жоқ. Міне қазір қайталап көрсетуде. Әлгі соққы алмасқан сәттерді бұл емес, біз көргіміз деген бұл емес. Бұл жерде бір соққы ғана тиді, екі аяқ. Міне Лара да қазір дәрменсіздік танытып жүрген жоқ. Ларамыз да қазір тырысып бағуда, әр тұра тұр дегенді айтуда. Рефери біздің Батырға. Ал екінші раунд басталды. Рикки Лараның лақабаты, ал біздің Батырдың лақабаты 777. 777. Тағы да араға шықтық, қысқартып барып Батырдың алдыға ұмтылғанын көрдік. Бір жойқын соққын жасауды күтіп жүрген сыңайлы біздің Батыр. Лараның алдыға ұмтылған сәтінде міне жақсы тосып ала білді сол қолымен. Тағы да тіке соққысын өткізіп көрді, бірақ бұл соққы деген жеріне жеткен жоқ. Екі боксшы да аяқта сауатты қимылдап жүр. Қазір Лараның қорғанысын саңлау іздеп көрген, бірақ мексикалық та сауатты қорғануда. Корпусқа бір соққы жасап көрді қазір. Тамаша қазір міне. Тамаша бір соққыны кезекті рет өткізді. Тіке соққы екке. Енді Лараның да бұл соққыдан бір шыбын шаққан құрлы көрмегенін көріп отырмыз.
Мексикалық боксшылар соққы қабылдайлар. Дегенмен батырдың соққысына мексикалықтың да тойтарыс бере алмай жатқанын көріп отырмыз. Екінші соққы иектің астынан өтті. Шегінді, тепе-теңдікті жоғалтқандай болды. Ал міне жеңілетін боксшылар өй солай төрешілерге белгі көрсетіп, желкесін ұстап, ананы мынаны сылтау болатынын білеміз. Лара қазір міне желкемен соққы жасады дегенді айтуда ескерту беруге болады. Қапасын тастай салды. Қазір бұл жерде әдейі тастады, ескерту беру керек бұл жерде. Әдейі тастады қапаны. Желкеден соққы болған жоқ дегенді айтуда. Бұл қулық енді, мексикалықтың бұл әртістігі. Меніңше батыр қазір сазайын береді. Міне қазір тамаша соққы өтті. Лараның қазір ешқандай бұл жерде қарсылық көрсете алмайған көріп отырмыз. Оң қолымен де батырдың кездесу түйіндеуіне мүмкіндік бар. Кезекті нокдаун. Екінші нокдаун. Екінші раундтағы 40 секундтай уақыты болады қазір батырдың кездесудің түйінін қоюға. Ал үшінші нокдаунды жоқ, кездесуді жалғастырмады бұл жерде. Рикардо Лара әлі де болса өзінің жеркесіне соққы алғанын айтып бағуда, бірақ бәріміз көріп отырмыз ғой. Бұл бүгінгі таңда тікелей эфирде көріп отырғанымызда кімді алдайсың? Кейін немере шөберелерін алдар. Бұл кездесудің видеосын YouTube желісінен, әлеуметтік желіден өшіріп тастап жүріп, осылай желкенмен ұтылғаннан жеңілдім деген. Бірақ біз көрдік кімнің мықты болғанын, қандай сәтте ауыр соққыны қалай алғанын, нокдауннан қалай тіркелгенін, кімнің басым болғанын. Әрине басым болған біздің батыр, жеңіске жеткен Жүкенбаев, оған ешқандай күмәніміз жоқ. Тамаша жеңіс. Қазақ елін барша, қазақ спортының жанкүйерлерін, бокс жанкүйерлерін, хабар арнасының көрермендерін біздің батыр Жүкенбаевтың жарқын жеңісімен поздравляем. Поздравляем с 18-й победой батыра Жукимбаева, причем досрочной победой, красивой победой нашего боксера. Во втором раунде он просто отправил технический нокаут своего соперника. И я думаю, что Лара понял, что нельзя уже дальше продолжать данный поединок. Посмотрите, как уже в первом раунде уже батыр блестяще просто работал. И во втором раунде отправил на нокдаун. Я думаю, что в двух нокдаунах побывал Лара. И уже после второго он понял, что дальше продолжать поединок нет смысла. Батыр Жукимбаев до этого единогласным решением судьи победил Мигеля Васкеса. Хотелось бы видеть в этом поединке нокаут. И мы получили. Батыр Жукимбаев побеждает уже 18-й раз. И мы поздравляем. Поздравляем с победой нашего боксера. Заслуженной, вполне логичной победой. Причем Рикардо Лара более опытен был. 22 победы у Рикардо Лары. И вот сейчас объясняет, на какой минуте, на какой секунде побеждает наш боксер. Батыр Жукимбаев. 18 боев и 18 побед. 18-ші кездесу, 18-ші жеңіс және 14-ші нокаут. Батыр Жүкенбаев қазір жарқын жеңісті. Міне қазір төрешінің жариялаған саты.